Қазақстан мен Біркен Араб әмірліктері Каспий теңізі арқылы мұнай тасымалдайтын танкерлер паркін ұлғайтуға уағдаласты деп хабарлайды Қазақпарат. Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Мағзұм Мирзағалиев, Абу-Даби Ports Group компаниясының басқарма төрағасы Мухаммед Джума Әл-Шамисимен келіссөздер жүргізді. Келіссөз барысында Қазмұнайгаз және Абу-Даби Ports басшылары Каспий мен Қара теңіз акваториясында мұнай тасымалдау мақсатында CIMS танкер флотын одан әрі ұлғайту мәселесіне тоқталды. Қазір бірлескен кәсіпорын сыйымдылығы 8 мыңнан 12 мың тоннаға дейін жететін танкерлерді сатып алуды жоспарлап отыр. Компания таратқан мәлімдемеде осылай делініпті. Тараптар сондай-ақ ашық теңізде қолданылатын флоттың мүмкіндіктерін арттыруды да талқылады. Бүгінде КМГ мен ADP-дің еншілес кәсіпорнында ашық теңізде табысты жұмыс істейтін танкерлердің өз пулы бар. Қазақстан Израильді өркениеттер диалогын одан әрі дамыту ісінде маңызды серіктес ретінде таныды. Израильдің Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Эдвин Ябо Глусманмен кездескен Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев осылай деп мәлімдеді. Кездесу барысында екі ел арасындағы ынтымақтастықты нығайту және серіктестікті кеңейту мәселелері талқыланды деп жазады Казахстанская правда. Қазақстан Израильді өркениеттер диалогын одан әрі дамыту және әлем халықтарының мәдениет аралық ынтымағын қамтамасыз ету ісінде маңызды серіктес ретінде таныды. Біз Израильдің бас сефард равені Ицхак Йосеф пен Израильдің бас ашкенази равені Дэвид Лауға әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің 7-ші съезіне белсенді қатысқаны үшін алғысымызды білдіреміз, деді Әшімбаев. Өз кезегінде елші Қазақстанда қолға алынған қоғамдық саяси өзгерістерді жоғары бағалап, ынтымақтастықты барлық бағыт бойынша кеңейтуге мүдделі екенін білдірді. Америка Құрама Штаттары алдағы 3 жылда бүкіл әлемдегі демократия мен адам құқығын сақтауға 9,5 миллиард доллар жұмсайды. Ақ үйдің сайтындағы ақпаратқа сүйенген бизнес стандарт осылай деп жазыпты. Құрама Штаттар демократиялық тұрақтылық пен адам құқықтарын құрметтеу ісін халықаралық деңгейде одан әрі жалғастыруға тырысады. АҚШ демократиялық жаңғыру туралы президент бастамасына келер жылға дейін 690 миллион доллар қосымша бөлінеді. Жариялады. Бастама аясында Құрама Штаттар демократиялық қоғамның игілігіне қызмет етуге бағытталған технологияларды ілгерілететін саяси бастамаларды іске асыруға күш салады. Ақ үй таратқан хабарламада осылай делінген. Онда Байден әкімшілігінің Америка халқы үшін тарихи прогреске қол жеткізгені көрсетіліпті. Осылайша демократияның қуатты және әділетті қоғам құратыны тағы бір мәрте дәлелденді, дейді ақ үй өкілдері. 40 жыл қырғын болса да ажалды өлет. Түркиядағы зілзаладан 49 күн өткенде қираған үйінді астынан тірі мысық табылды. Бұл оқиға Қахраман Мараш қаласында болды, деп хабарлайды Ешел газеті. 36 жастағы Нида Дина мен қызы жер сілкінісінен ғайыптың күшімен аман қалған. Аласапыран басылған соң қос мұңлық мысығын табамыз деген үмітін үзбей қираған үйге 40 күн бойы барып тұрған екен. Бұл біз үшін адам сенгісіз таңғажайып оқиға болды. Соңғы сәтке дейін үмітімді үзген емеспін. Экскаваторшы оны ас үйге төселген кремшенің үстінен тауып алыпты, деді мысықтың иесі. Демалыс демография үшін. Қытай билігі колледж студенттерін жоспардан тыс демалысқа жіберді. Қазір елде демографиялық дағдарыс өршіп тұр. Қытайдағы кәсіптік 9 колледждің басшысы студенттерінің 1-7 сәуір аралығындағы көктемгі демалысын босқа өткізбеуін талап етіп отыр. Оқу орнының басшылығы биыл көктемгі демалыс жүйесін енгізді. Яғни шәкірттер бос уақытты босқа өткізбей, табиғатпен сырласып, өмірін бағалап, көктемнің қадірін білсін деген талап қойып отырмыз. Мьяньян авиациялық кәсіптік колледжі деканының орынбасары Лян Гохуэй осылай дейді. Тосын бастамаға үн қосқан оқу орындары болашақ ұшқыштар, стюардессалар, диспетчерлер және әуежайдың қауіпсіздік қызметкерлерін даярлап жатыр. 2019 жылдан бастап Фанмэй колледждері студенттер мен мұғалімдерге көктемде бір апталық демалыс береді. Жоспардан тыс бұл демалыс Қытайдағы демография қарқынына дүмпу беріп, шаңырақ көтерген жастарды қатарын көбейтуді көздейді.